Президент жолдауы ел тағдыры үшін маңызды құжат. Онда халықтың әл-ауқатын арттыру, елді өркендету жолында нақты міндеттер айқындалған. Бөрлі ауданының халқы да жолдаумен жан-жақты танысып, мемлекет басшысының бастамаларын бірауыздан қолдап отыр. Жолдау дамыған мемлекетті қалыптастыру жолындағы жүйелі жоспар айқындалған стратегиялық құжат. Жолдауда еліміздің тұрақтылығы, экономикалық өсімі, халықтың денсаулығы мен білімнің сапасы, әлеуметтік қорғау, руханият пен мәдениеттің дамуын көздейтін іс-қимыл жоспары нақтыланған. Мемлекет басшысы жергілікті атқарушы органдар жұмысының тиімділігін арттыру мәселесін атап өтті. Алғашқы рет ауыл әкімдерін жергілікті халықтың тікелей сайлауы өңірді сүйкен жеткізді. Өңір аудандарында да саяси жаңғырудың жаңа кезеңі сәтті жүзеге асып жатыр. Бұл ауданның тұрғындары да жолдаумен жан-жақты танысып, көп болып қолдап отыр. Азаматтарды қуантқан жағымды жаңалықтың бірі. Алдағы жылдан бастап ең төменгі жалақы көлемінің артуы. В районе 1130. Ауданымызда 253 адам ақылы қоғамдық жұмыс істейді. Олардың қазіргі жалақысы 42500 теңге. Әрине төменгі жалақы көлемі 60 мыңға өссе, тұрғындардың тұрмыстық жағдайына оң әсерін тигізер еді. Одан өзге ауданда 1137 мүмкіндігі шектеулі адам бар. Олардың 570-і жұмысқа жарамды болса, бүгінде 240 адам тұрақты еңбек етуде. 175 мүмкіндігі шектеулі бала бар. 26 ерекше жан инва-такси қызметін қолданады. Жеке көмекші қажет ететін 60-тан аса жан бар. Аудандағы мүмкіндігі шектеулі жандарға жан жақты медициналық және әлеуметтік қолдау көрсетіліп, ерекше қажеттіліктері бар адамдар үшін бірдей мүмкіндік жасалып жатыр. Жаңа жолдауда руханият қызметкерлерін қолдауға ерекше назар аударылды. Бюджеттен қаржыландырылатын азаматтық қызметшілердің жалақысын кезең-кезеңмен арттыру тапсырылды. Бұл жаңалық кітапханашыларға да қатысты. Бүгінде ауданда 420 мың кітап қоры бар, 21 кітапхана бар. Оларда 80 кітапханашы мен 40 қызметкер жұмыс жасайды. Біздерге, яғни кітапханашыларға 2022 жылдан бастап жалақымызды 20% қосылатынын бірге ерекше жаңалық болды біздерге. Әрине, бізге артылып отырған сенімді ақтаймыз. Алдағы уақытта жұмысымызды оқырмандарымыздың арасында кеңінен жүргізіп, сенімен аяқтауға жан жақты жұмыстанамыз деп айтқым келеді. Халықтың денсаулығын айту қазіргідей кезеңде өте өзекті екенін еске салған ел президенті бұқаралық спортты одан әрі дамытуды тапсырды. Бұл ауданда бұл бағытта жұмыстар жүйелі. Аудан жұртшылығының 33,5% спортпен шұғылданады. Спорт инфрақұрылымының дамуына да жіті көңіл бөлінген. Ауданда 133 спорттық құрылым бар. Ауылдық округтер толығымен әмбебап спорт алаңдарымен қамтылды. Кейінгі 5 жылда қос дене шынықтыру және сауықтыру кешені бой көтерді. Алдағы уақытта да қазыналы мекенде жаңа жолдауда жүктелген мақсат міндеттер орындалып, одан әрі өркендей бермек. Айым Қабілбарқызы, Дамир Жутаев, Ақжайық арнасы.